Сарсу ауданы қос бақытта қарқынды дамып келе жатқан өнер. Бірі ауыл шаруашылығы болса, екінші бағыты өнер кәсіп саласы. Жалпы статистикалық мәліметтерге сүйенетін болса, ағымдағы жылдың 9 ай қорытындысымен ауданның әлеуметтік экономикалық дамуының барлық саласында он динамика қалыптасқан. Бұл туралы аудан әкімі баспасөз брифингінде баяндады. Аудан басының айтуынша өнеркәсіп өнімінің көлемі 52,1 миллиард теңгені құрап, 52,3%-ға орындалған. Аталған көрсеткіштің негізгі бөлігін ірі қала құраушы кәсіпорындар Еврохим жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Қаратау тау-кен өндіру кешені құрайды. Шикізатты өңдеп, ірі өндірісті дамыту бағытында алдағы 5 жылға инвестициялық жобалардың перспективалық жоспары жасақталған. Жалпы мынау құны 1 триллион теңгеден тұратын біз 15 жоба әзірледік. Ол инвестициялық жобалар бойынша оның үшеуі 21 жылы жүзеге асса, енді қалған 900 миллиардқа жуық жобаларымыз ол біздің уақытын кеңішіне, яғни қысқа мерзімді кезеңде жүзеге асыратын боламыз. 25 жылға оған толық негіз бар, мемлекет басшысынан, облыс басшылығынан толық қолдау бар. Енді бізге тек қана аянбай еңбек ету керек, сол жобаларды жүзеге асыру керек. Оның ішінде өздеріңіз білесіздер, мынау қазақ одан жалпы мынау халықаралық мынау әлемдік жоба десек те болады, кальцинирген сода өндіру. Ауыл шаруашылығы саласында 9 айда өндірілген өнімнің көлемі 9,3 миллиард теңгені құрап, өткен жылмен салыстырғанда 102,3%-ды құраған. Егістік жер көлемі 24,473 гектарды құрап, оның 24,020 гектар жерін немесе 99% жоспарлы түрде игерілген. Пайдаланылмай жатқан 64,3 мың гектар жер мемлекеттік меншігіне қайтарылып, елді мекен жайылымы 45 мың гектарға қойған. Мынау мал шаруашылығында көлемі артып келе жатыр. Мал басы, яғни жыл басынан өндірілген ет көлемі 2,4%-ға, сүт өнімі 3,1%-ға артып отыр. Мынау кәсіпкерлік саласы бойынша да бұл ең маңызды сала. Ол біз үшін өте, былай айтсақ, драйвер десек те болады. Өткені біздің мемлекет тарапынан барып қолдауын көрсету нәтижесінде кәсіпкерлік саласы дамиды. Енді цифраға көз жүгіртсек, бүгінгі күнде ауданда жалпы 3939 шағын және орта бизнес субъектілері тіркелген. Бүгінгі күн аудан бойынша 22,8 миллиард теңгеге жалпы 71 жоба әзірленген. Оның ішінде 26 жоба қолдау тауып, құрылыс жұмыстары атқарылуда. Сонымен қатар аудан бюджеті есебінен жалпы құны 3,1 миллиард теңгеге 10 жобаның жобалық сметалық құжаттамалары әзірленіп, бүгінгі күнге мемлекеттік сараптамадан өтуде. Мағжан Орынбасар, Ислам Құдиярбек, Ернат Сатыбалды, 7-7 News.